Құрметті Тараз қаласының тұрғындары мен қонақтары! Сіздерді 2017 жылдың 1 мамыр күні сағат 10:00-де Көне Тараз тарихи мәдени орталығында Қазақстан халқының бірлігі күніне арналған «Ынтымағы мен бірлігі жарасқан Қазақстан» атты мерекелік іс-шараны тамашалауға шақырамыз. Бағдарлама аясында этномәдени орталықтарының қолөнер шеберлері, тағамдар көрмесі, цирктік қойылым, концерттік бағдарлама, фольклорлық ансамбльдің өнері, үлкен қуыршақтар серуені, жастар флешмобы, караокеде ән айту, брейк данс би байқаулары, граффити жазулары, фейс арт макияжы, спорттық жарыстар, сауда саттық ұйымдастырылады. Сондай ақ қазақ халқының қой көтеру, орыс ұлтының бағанаға шығу, тәжік ұлтының күресі, татар башқұрт ұлтының жастықпен ұру ойындары ұйымдастырылып, жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар тапсырылады. Келіңіздер, көріңіздер!